Сәлем достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгін біз сіздермен органикалық қосылыстарға тапсырмалар шығарамыз. Бізде белгісіз қосылыс, органикалық қосылыс берілген А қосылысы, оның құрамында көміртек, сутек және оттек атомдары бар. Мыстың оксидімен реакцияға түскен кезде бізде мыс түзіледі, көміртек диоксид және су түзіледі екен. Біздің белгілі бір, белгісіз органикалық қосылыс, яғни А-ның массасы 0,240 грамм болатын болса, одан түзілетін көміртек диоксидінің массасы 0,352 грамм, ал судың массасы 0,144 граммға тең болады екен. Осы жердегі көміртек диоксидінің құрамындағы көміртектің массасын анықтап, және зат мөлшерін анықтап көрейік. Ол үшін көміртектің атомдық массасы 12-ке тең, масса 0,352 грамм, бұл көміртек диоксидінің массасы, және малярлық масса 44. Яғни осы қатынасынан біз көміртектің атомдық массасын, көміртек атомдық массасын табамыз. Тең болады 0,096 грамм. Яғни 0,352 грамм көміртек диоксидінде 0,096 грамм көміртек бар екен. Себебі көміртек атомының, оның малярлық масса, молекулының малярлық масса қатынасы 12-де 44 екен. 4 есе, иә? Келесі, енді зат мөлшерін анықтайтын болсақ, зат мөлшерін біз тағы да мынаны, массаны 12-ке бөлеміз, тең болады 0,008 моль. 0,008 моль көміртек бар екен. Су молекуласындағы сутек атомының массасы 2 болады, яғни 2 моль атом бар. 2 көбейтілген масса жалпы 0,144 грамм, бөлеміз судың малярлық массасы 18, тең болады, мында бізде 0,016. Бұл бізде сутектің массасы. Енді оның зат мөлшерін анықтау үшін 0,016-ны біз бөлеміз бірге, тең болады 0,016 моль. Бұл сутектің зат мөлшері. Енді оттектікін анықтап көрейік массасын. Жалпы бізде мына органикалық қосылысының массасы 0,240 грамм болатын болса, оның ішіндегі, осы органикалық қосылысының ішіндегі көміртектің массасы 0,096 грамм, сутектің массасы 0,016 грамм. Содан біз оттектігін анықтайды екеніміз, яғни 0,240 минус 0,096 плюс 0,144. 0,016. Тең болады 0,128 грамм бізде оттек бар екен. Енді зат мөлшерін айналатын болсақ, зат мөлшері тең 0,128 бөлінген 16-ға тең болады 0,008 бізде моль оттек бар екен. Енді салыстырмалы үшеуінің зат мөлшерін алатын болсақ, бізде 0,08 моль көміртек бар. Көміртек 0,008 моль. Сутектікі бізде 0,016. 16, және оттектікі 0,008 моль. Ең кішісі бізде 0,08, барлығын бөлетін болсақ 0,08-ге бір, екі, бір. Яғни эмпирикалық формула бұнда бізде CH2O болады екен. Енді дәл осы А қосылысының 0,148 граммы 60 градус температурада 67,7 көлемді көрсетеді екен. Және онда қысым 101 килопаскаль. Енді осы А қосылысының біз малярлық массасын анықтап көрейік. Және молекулалық формуласын анықтаймыз, сол арқылы. Біріншіден біз PV тең NRT формуласымен бұл есепті шығара аламыз. N-іміз бізде масса бөлінген MR болатын болса, онда P көбейтілген, мында паскальге айналдырамыз. 101 көбейтілген 10-ның 5 паскалі, көбейтілген көлем бізде метр кубке айналдырамыз. 67,7 10-ның минус 6-сы PV. Тең болады. Масса бізде
0148 MR белгісіз көбейтілген R 8-де 31, R-ымыз бізде 8-де 31, және көбейтілген T 60 градусты Келвинге айналдырамыз, 333 градус Келвин бойынша. Осы жерде MR-ді мына жаққа жіберсек, бөліп шығарамыз. MR тең, мынау астына кетеді, мынау жоғарыда болады. 59-да 89, немесе 60 деп алсақ та болады. Ал енді эмпирикалық формуласы CH2O болатын болса, мына жерде 12, сутек 2, оттек 16. Барлығын қосатын болсақ, 14, 16, 30-ға тең, 30x, яғни 12N, 2N, 16N. 30N болады. 30N-іміз бізде 60-қа тең. N тең 2-ге. Енді осы 2-ні әрбір N-нің орнына қойып шығамыз. Сонда молекулалық формуласы C2H4O2 болып шығады екен. Осымен біз бүгінгі тапсырманы аяқтадық. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.